Қадырменді көрермен, бүгінгі біздің студиямыздың кезекті қонақтары ерекше. Kids Miss Атырау бүлдіршіндер байқауының жеңімпазы Амина Бауыржанқызы және оның ұстазы Эльвира Зейноллақызы біздің студиямызда қонақта. Қош келдіңіздер. Сәлеметсіздер ме? Қайырлы таң баршаңызға. Амина, сені жеңісіңмен құттықтаймын. Мисс Атырау болыпсың, иә? Сәлеметсіз бе? Менің атым Бауыржанқызы Амина. Мен 8-де. Амина, үстіңдегі көйлекті қарап отырып, әдемі ақ көйлек киіп алыпсың, иә? Бұл көйлекті кім алып берді саған? Танцыйдан апай әкелді. Биден сабақ беретін апайың, иә? Апай. Енді Эльвира ханым, байқау туралы толығырақ айтып берсеңіз. Бұл Kids Miss Атырау 2023 деп аталатын кішкентай бүлдіршіндердің байқауы. Ол жерде 10 қыз, яғни 10 қатысушы болды. Байқау әрине әдеттегідей турлардан тұратын болды. Таныстыру, өз өнері, дефиле және де стилистикаға байланысты болды. Басында бүлдіршіндер әрқайсысы өздерін таныстырды. Және де қазақ киімін, яғни бір дизайнердің туындысын дефиле ретінде көрсетті. Содан кейін сол қазақ киімінен биді көрсетті, яғни ашылуымыз бимен басталды. Содан кейін әр бүлдіршін өзінің өнерін көрсетті. Бауыржан қызы Амина бізде көркем әдебиетті сөзінен өлең оқыды. Мәнерлеп оқыды. Мәнерлеп оқыды. Амина өнерлі екен. Басында билет деп естідік, иә? Иә, биледі. Содан кейін дефилеге шықты, одан кейін көркем сөз оқыды. Шынымды айтсам, бұл нәрсені үлкен балада оқи алмайтын сияқты, өйткені 30-дан астам болды ау деймін куплеті. Шумақтары, иә. Өте жақсы айтып шықты, кәдімгідей образға кіріп, өзінің бір қандай да бір рөлдік көрсетті, сомдап шықты, қатты ұнады, жүрелерге де ұнады, көзге бірден оттай басылды деп айтсам болады. Мен де жүре болсам, Аминаға бірінші орын берер едім. Сол ең соңында стилистика туры болды. Стилистика турында анасы менен қызы бір брендтік дүкенге барып, өздері киім таңдап, қалай киім таңдайды екен, бізсіз қалай таңдайды екен, соны жүре бағалады. Амина, хоббиің қандай? Мен сурет салғанды, өлең оқығанды, шетілдерін оқығанды, билегенді, және суда жүзгенді жақсы көремін. Білуімше, екінші сынып оқисың, я, Амина? Я. Қандай пәндер сүйіп оқисың? Мен сүйікті пәндерім математика, орыс тілі, орыс әдебиеті, ағылшын тілі. Болашақта Амина бүкіл әлемді бағындыратын модель, сәнгер қыз болатын сияқты меніңше. Өзіңіз дәл осы дефиледен сабақ бересіз. Иә, дефиледен сабақ беремін. Жалпы кішкентай қыздардың дәл осы салаға бет аласы қалай? Жалпы тік жүру бұл әсіресе денсаулыққа пайдалы, иә? Қыздардың тік жүруі, денені тік ұстауы туралы не айталасыз? Енді дефиледе ең бастысы, жаңадай тек қана бала өзін көрсетпейді, жаңадай жарнамаға көрсетуге шыққан бір киім үлгісін көрсетуге шығады. Бірақ ол жерде тек қана киім үлгісін көрсетіп қана қоймай, дефилені ең бастысы жүріп үйрену керек бастысында. Бір сызықпен жүру, арқаны тік ұстау, және де көз қарасты тіке қою, сосын екті жоғары ұстау деген сияқты. Жаңағы өзіне сенімді. Сенімді болу керек, иә. Нық басып, әрі қадамы сенімді болу керек. Өйткені дефиледе бүкіл адам, бүкіл, яғни, светтердің барлығы, жарықтың барлығы сол қызға түскен кезде, андай өз-өзін жоғалтып алмай, кішкене өзіне сенімді алып шығу керек. Соған үйретем. Байқау алдын, өздеріңіз бейне ролик түсірген екенсіздер, иә? Иә, түсірдік. Қанша күн дайындалдыңыздар бұл байқауға? Екі аптадай уақыт бердік. Өйткені сол екі аптаның ішінде қыздар аналарыменен бейне видео түсірді. Ол видеода жаңадай мектептерін көрсетті, үйлерін, отбасыларын, сүйікті істерін, хоббилерін бәрін көрсету арқылы бір минуттан аспайтын видео. Өзі туралы толық ақпарат таныстыру ролегі десе. Амина, үйде нешеусіңдер? Менде отбасында 5 адам бар. Айтып берші, кімдер? Менде отбасында бар әкем, анам, ағам, мен, ыным. Біз тату тұрамыз. Тату тұрасындар, иә? Жалпы ролик кезінде әділ қазылардың бағалауы қалай болды? Ең алдымен бұл кезеңдер туралы толық айтып берсеңіз. Таныстыру басталған кезде негізінде қыз өзі бірінші сахнаға шығып, айтып, аты жөнін, қай сыныпта, қай мектепте оқитын, қай мектептен білім алып жатырғанын айтатты. Содан кейін артынша видео қосылып
тұрды. Видеода енді негізі тілге, сосын жасқа қарамауды сұрадық жүрелерден, өйткені әлі олар кішкентай. 8 жастағы қыз болды, 10 жастағы қыз болды олардың араларына. Ол кішкентай деп кішкене жеңілдік беріп, ондай болмасын деп айттық, бәрін бірдей бағалайсыздар деп. Видеода бағаланды қыздың более кішкене бір сөйлеуіне. Көп мән бер, көп көңіл бөлінді. Қанша жастағы кішкентай бүлдіршіндер қатысты? Сол 7 жастан басталды ең кішісі, ең үлкені 11-ге енді толады. 11-ге енді толады. Бұл жалпы біздің өлкемізде жыл сайын ұйымдастырылып тұратын дүние ме? Негізінде жыл сайын емес, енді жыл сайын болуға қолға алып жатырмыз. Қалай ойлайсыз, бұл кішкентай балаларға қандай жағынан пайдалы? Қай жағынан? Өз-өздерін ашуға жақсы пайдалы болды деп ойлаймын. Сосын ұялмай сахнаға шығып, өздерін ұстап, өз ойын толық жеткізе білген сол кішкене сабақ болды деп ойлаймын оларға. Ата-аналар кейде қарсы болып жатады, иә, жоқ, менің қызым бармайды ондайға, менің қызым үйден шықпау керек деген сияқты дүниелер бар. Бұл туралы не дейсіз? Енді әрине әр ата-ана түсінемін, бәріміз ата-ана болғасын, енді әркімнің ойы әртүрлі. Модельдік сфераға келді деген кезде кішкене басқаша ой қалыптасады адамдарда, иә. Бірақ та ондай мүлдем ондай ой керек емес деп алып тастау керек деп ойлаймын. Түйсіктен, өйткені қазір заманға сай, қалай айтсам болады, Инстаграм жақсы дамып жатыр, фото жақсы дамып жатыр, иә. Қазір адамдардың көбісі балаларын кішкентайдан бастап сондайға бейімдеуге тырысады. Потом, өйткені бұл да бір баланың негізі жан жақты дамуына үлкен септігін тигізетін дүние ғой. Иә, септігін тигізеді деп ойлаймын. Сондықтан да ешбір ондай артық ой болмасын деп ойлаймын. Өйткені кішкентай болғасын, олардың түсетін съемкалары, түсетін рекламалары да өздеріне сай болады бәрібір де. Қазіргі мына Атырауда бір жақсы брендтік киімдердің дүкендері дамып келе жатыр. Бір жақсы. Соларды мен енді айына 2 рет кем дегенде 1 рет реклама, жарнама съемкасын жасауға тырысамын. Негізі тематикалық съемка жасаймын көбісіне. Ал жарнамалықты 1 рет немесе 2 рет жасап тұру керек. Өйткені рекламаға түскен оларға жақсы, өйткені Инстаграмға шығады, фотолары әр жерде жарнамаланады деген сияқты, бала одан кішкене мотивация алады. Сол жағынан жақсы. Амина туралы айтып беріңізші, шәкіртіңіз, иә? Шәкіртім, ең бірінші шәкіртім, ең біріншіден келіп, сенім артып, осы мұғалімнен мен осынайды үйренемін деп өзіне сеніп келді. Кішкене өзі, кішкене емес, негізі қатты пысық. Басында бірақ үйрен салмау болған шығар, иә? Болды. Кішкене қолын қысып ұстайды, иә. Сондай болды кішкене, бірақ екінші, үшінші сабақтарда уже бірден үйреніп кетті. Бір сызықпен жүру, көзқарасты тіке қою, арқасын тіке ұстау, уже одан кейін қолын дұрыстай бастады. Қазірде біздің студиямызда отырып, тіке көзге қарап отыр. Иә, сөйтіп отыр. Басында қарамайтын болды кішкене, бірақ пысықтығының арқасында бәрін жеңіп шықты деп ойлаймын. Аминаға толық сенем. Болашағына не күтесіз? Болашақта енді бұдан да көп байқауларға қатысады, қатыстыруға тырысамын. Өзі де соған бейімді, барлық бос уақыты жоқ. Қарап отырсам, мамасынан сұрап отырсам, анда қатысады, мында қатысады, қатыспайтын жері енді. Жан жақты, иә. Сол жағынан мамасы, анасы көп көңіл бөледі екен, ол өте жақсы. Алға қарай алып кету керек қой? Алып кетеді, иә. Кез келген нәрсені алып кетеді. Не айтам, соны алып кетеді. Қағып алады деп айтсам болады бір сөзімді, соны сынайды. Бүгін біздің студиямызға келіп, сұхбат бергендеріңіз үшін сіздерге үлкен алғысымызды білдіреміз. Амина, жетістіктерге жете берсені әлемдік брендтердің жарнамасынан көрейік. Амин. Қымбатты көрермен, ал біз бағдарламамызды әсем әнмен жалғастырамыз.